Әдепті бала ата-анасын мақтатар, әдепсіз бала ата-анасын қақсатар. Қазақ байдың ұлы болма, халық байдың ұлы бол. Қазақ мал танымас, сарт жай танымас. Қазақтың айраны көп, орыстың мейрамы көп. Ескіні есіңе алмай, жаңасы жадыңа түспейді. Ескіге жаңа өлшеуіш, жаңаға жақсы өлшеуіш. Көсеуің ұзын болса, қолың кимес, ағайын көп болса, ешкім тимес. Бай болайын деген жігіт айырбасшыл келеді, ал адам болайын деген жігіт қарындасшыл келеді. Арамдықты адалдық жеңеді, жамандықты адамдық жеңеді. Ағаштан ағаш сәнін алады, адамнан адам тәлін алады. Есі берік жерді жау ала алмас, ауызы бір елді дау ала алмас. Жат елдің жақсысы болғанша, өз еліңнің сақшысы бол. Малы жоқ деп елден түңілме, егіні жоқ деп жерден түңілме. Балаға ата қорған, ана құрбан. Ащы мен тұщыны татқан білер, алыс пен жақынды жортқан білер. Танылған жерде бой сыйлы, танылмаған жерде тон сыйлы. Еңбек өмірді ұзартады, ұят бетті қызартады. Батыр болсаң, жауыңа найзаң тисін, бай болсаң, еліңе пайдаң тисін. Әдептіліктің белгісі – иіліп сәлем бергені. Жақындықтың белгісі – көп кешікпей келгені. Алты аға бірігіп әке болмас, жеті әпке бірігіп ана болмас. Ана ізін қыз басар, ата ізін ұл басар.